Оқу жылын аяқтау және орта білім беру ұйымдарында білім алушыларды қорытынды аттестаттаудан өткізу туралы Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрінің ағымдағы жылғы 10 сәуірдегі номері 88 бұйрығына сәйкес орта білім беру ұйымдарында оқу сабақтары 31 мамырда аяқталады. Оқу жылын аяқтау туралы номері 88 бұйрыққа сәйкес қорытынды аттестаттаудан өткізудің мынадай мерзімдері белгіленді. 9 сынып оқушылары 2-13 маусым аралығында, 11 сынып оқушылары 5-19 маусым аралығында қорытынды аттестаттаудан өтеді. 9 сынып оқушылары 2 маусымда оқыту тілі бойынша эссе нысанында жазбаша емтихан, 6 маусымда математика пәні бойынша жазбаша емтихан, 9 маусымда қазақ тілі және әдебиетінен, орыс тілі және әдебиетінен жазбаша емтихан, 13 маусымда таңдау пәні бойынша жазбаша емтихан тапсырады. 11 сыныпты бітірушілер 5 маусымда эссе нысанында оқыту тілі бойынша жазбаша емтихан тапсырады, 8 маусымда алгебра және анализ бастамаларынан жазбаша емтихан тапсырады, Қазақстан тарихы пәні бойынша 12 маусымда ауызша емтихан тапсырады, 15 маусымда қазақ сыныптарында қазақ тілі, орыс тілі және әдебиетінен, орыс сыныптарында қазақ тілі және әдебиетінен жазбаша емтихан тапсырады, 19 маусымда таңдау пәні бойынша жазбаша емтихан тапсырады. Орта білім беру ұйымдарында жалпы орта білім туралы аттестат 20-22 маусым аралығында тапсырылады.